Қарағандыда Шахан елді мекенінің тұрғын үйінде жылыту қазандығы жарылғаннан кейін жоғалып кетіп, біраз уақыттан соң денесі табылған от жағушының отбасына пәтер берілді. Марқұм Мейрамбек Жембаевтың әйелі мен екі баласы 9 адам мерт болған 5 қабатты үйдегі апаттан аман қалған баспананың біріне кіруі мүмкін. Жесір қалған Фатима Бұхарбаеваның жолдасының белгісіз жағдайда көз жұмғанынан бері 45 күн өтіпті. Шаханда от жағушы болып істеген Мейрамбек Жембаевтың әйелі пәтерге кіруден әуелі бас тартқанын айтады. Өзбекстан елінен келгелі Қазақстан азаматтығына қол жеткізе алмай жүрген Фатима екі балам үшін ғана келістім дейді. Соны көрдім ғой мен. Ананша жағдай, ананша өлім барын өз көзіммен көріп отырмын. Енді мен оны бұл өмірді ұмытпаймын ғой, көз алдымнан кету қиын ғой. Енді отказ қылмақшы болдым оны. Ал жергілікті әкімдік өкілдері қайтыс болған от жағушының отбасына апат болған тұрғын үйден пәтер беру туралы ұсыныстың әлі қарастырылып жатқанын айтады. Нақты шешім тек бір айдан кейін ғана белгілі болады. Өйткені жылыту қазандығы жарылған тұрғын үйдің 11-дей пәтері әлі толықтай жөнделмеген екен. Дегенмен жөндеу жұмыстары аяқталса, баспанаға жалғыз бастаналар мен жетімдер үйінің түлектері қоныстанады. Онсыз да 4 жыл бойы пәтер кезегінде тұрған от жағушының отбасына 2 бөлмелі пәтер бұйыруы мүмкін. Ал осыдан 5 ай бұрын жылыту қазандығы жарылған 5 қабатты үйдің сырты толықтай қапталған. 9 адамның өмірі қиылған соң шенеуніктер шағын пештерді далаға орнатуға білек түріп кіріскен дейтіпті. Бұл әдіспен Шахан елді мекеніндегі барлық тұрғын үй жылынады деп шешкен атқамінерлер бірнеше қазандықты сыртқа шығарыпты. Сейчас начата работа уже по выносу этих. Бүгінде шахандағы 19 тұрғын үйдегі жылыту қазандықтарының 5-еуі сыртта тұр. Ал қалған 13 пешті қыркүйек айына дейін далаға шығаратын боламыз. Жылыту қазандығы жарылып, 9 адам үйінде астында қалған күннен кейін үсті-түссіз жоғалған Мейрамбек Жембаев кінәсіз деп танылды. Шахан елді мекенінен 700 метр жерде табылған от жағушының өлі денесіне жасалған сараптама қорытындысы әлі шықпады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.